Баршаңызға сәлем, есімім Гүлфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді асқаба қосылып дайындалатын ораманың жасалу жолымен бөлісемін. Түскі асқа, кешкі асқа дайындасаңыздар болады. Алдымен қамыр илеймін, ол үшін електен өткізілген онға суық тұзды суды қосып, қамырды орташа етіп илеп, тынуы үшін шетке 10-15 минутқа қойып қоямын. Қамыр тұрған кезде ортасында илеп қойыңыздар. Сол кезде қамырларыңыз бір келкі жұмсақ болып шығады. Қамыр дайын, ыдысқа салып, ыдыстың бетіне салафан жауып қоямын. Негізі қамырды салафанға салып қойсаңыздар да болады. Енді салмасын дайындаймыз. Салмасына ас қабақ қосамын. Менде осындай үлкен, жақсы піскен ас қабақ. Міндетті түрде қабығын және ішіндегі дәнін алып тастаймын. Орамаға ас қабақты қоспасаңыздар да болады. Бірақ маған ас қабақпен ұнайды, сондықтан мен ас қабақты көп мөлшерде қосамын. Енді өз қалаларыңыз бойынша қосасыздар. Ас қабақтың қабығын аламыз. Ас қабақ дайын, енді осы ас қабақты төрт бұрышты етіп, ұсақтап тұраймыз. Менің каналымда түрлі тамақтың, тәттілердің, салаттардың түрлерімен жетісіне екі рет бөлісемін. Жаңа рецептен қалып қалмау үшін осы видеоның астында подписаться батырмасын басып, тіркеліп алыңыздар. Жаңа рецепт шыққан кезде сіздерге хабарлама барады, бірден кіріп жаңа рецепті көре аласыздар. Ас қабақты тұрағаннан кейін ыдысқа салып қоям. Енді пияз қосамыз. Пиязды да ұсақтап, төрт бұрышты етіп тұраймыз. Негізі пиязды ет тартқышта ұсақтап тұрасаңыздар да болады. Орамаға, мантыға пиязды көп мөлшерде қоссаңыздар өте дәмді болып шығады. Сондықтан мен пиязды кішкене көбірек қосамын. Пиязды ұсақтап тұрағаннан кейін ыдысқа саламын. Содан кейін жусайды ұсақтап тұраймын. Жусайды өз қалауларыңыз бойынша қосыңыздар. Маған ұнайды, сондықтан мен қосамын. Жусайды да ыдысқа саламын. Барлық көкөністерді ұсақтап, төрт бұрышты етіп турап ыдысқа салдым. Енді тартылған етті қосамын. Дәміне қарай тұз қосамыз, қара бұрыш қосамыз, және менде тартылған ет майсыз болғандықтан мен сүйек май қосамын. Егер сіздерде ет майлы болса, онда сүйек май қоспасаңыздар болады. Салмасын жақсылап араластырамыз, бір келкі болғанша араластырасыздар. Салмасы дайын. Енді қамырды жаямыз, қамырдың ию қанды, тұрды менде 15-20 минутай ортасында елеп қойдым, енді жұқа етіп жаямыз. Қамырды жайғанға дейін қолымен басып, ұн қосып, дайындап аламын. Енді қамырды жаямын. Маған орамаға қамырдың өте жұқа болғаны ұнайды, сондықтан жұқа етіп жаямын. Қамырды жұқа бір келке етіп жайды. Енді сүйек май құйып, қолмен қамырдың бетіне жағып шығамын. Салмасын қажетті мөлшерде салып, қолымен бір келке етіп жаямын.
Салмасын салғаннан кейін қамырды ораймыз. Орама дайын. Ораманы пісіретін ыдысқа май жағып, ораманы саламыз. Ораманы ыдысқа салғаннан кейін мантаварканы жоғарғы отқа қойып, 40-45 минут пісіреміз. Ортасында ораманы кесіп, дәмін көріңіздер, дайын болғанда отты өшіресіздер. Орама дайын жасап көріңіздер. Егер рецепт ұнаса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.